Dersin tahribi faydalı kazmalarda bayıtı boyunca negizgi məlumetler. Dersin josparı faydalı kazmalarda bayıtı, onun sapanı joğarlatu dağı rolü, iki bayıtı ədisleri, ürdüsleri, operasyalar, sulbaları, irlegi boyunca faydalı kazmalarda bölüm ürdüsleri, üç faydalı kazmalarda toxtau jönü saxtau ürdüsleri, dört bayıtıdın negizgi ədisleri turalı ığım, beş bayıtı fabrikaların türleri, sorptau, saxtau, juu, qondırgılar. Metallarda şikayetlerden bir katar türün, odunlarda sonuna katar kuruluş materyallerini alıdığın közü paydalı kazmalar olup tabıladı. Paydalı kazma degenimiz, texnikanın kazirgi jağdayında, jaratılış küyünde nemese alın ala öngdeulü ötkizgen soñ, kalk şarbaşlığında tiimdilikpen koldanu mümkinliği, organikalık jäne biorganikalık jaratılımdı tabiqi mineralı zattar. Paydalı kazmalar katı, suyuk jäne gaz tarzı bolup kelet, bayıtudun sanı katı paydalı kazmalar bolup tabıladı. Пайдалы қазбаларды байыту дегеніміз жер қойнауынан қазылып алынған минералды шикізатты бос жыныстардан бөлу мақсатында жүргізілетін біріншілік өңдеу үрдістерінің жиынтығы. Байытудың нәтижесінде концентраттар деп аталатын бір немесе бірнеше өнім алынады. Бағалы компоненттің көпшілік бөлігі бір өнімге өтеді, ал байыту нәтижесінде құнарсызданатын қалдықтағы құрамы төмендейді. Аралық өнім дегеніміз құрамында пайдалы компоненттің мөлшері концентратқа қарағанда аз, ал қалдыққа қарағанда жоғары болып келетін өңдеудің өнімі. Пайдалы немесе бағалы компонент дегеніміз белгілі бір элементті немесе табиғи минералды алу мақсатында өндірілетін пайдалы қазба. Зиянды қосындылар деп пайдалы қазбаның сапасын төмендететін элементтер немесе табиғи қосылыстарды айтады. Қатты пайдалы қазбалардың барлық түрлерін келесі негізгі топтарға бөлуге болады. Металдық, бұл қара түсті сирек, асыл және металды алу мақсатында шикізат ретінде пайдаланатын кендер. Екінші, бейметалды, бейметалды элементтерді және қосылыстарды құрылыс, жемірлі және басқа да материалдарды алуға арналған шикізат. Жанғыш пайдалы қазбалар отын немесе химиялық шикізат ретінде қолданылады. Байыту фабрикалары дегеніміз пайдалы қазбаларды өңдейтін және олардан бір немесе бірнеше жоғары құрамды пайдалы компонентті тауарлы өнімдерді және төмендетілген мөлшері зиянды қоспаларды бөліп алатын өндіріс кәсіпорындары. Бастапқы материалдың екі немесе одан да көп кластарға бөліну үрдісін жалпы ірілігі бойынша жіктеу классификация деп атайды. Мұндай бөліну екі түрлі негізгі әдіспен іске асырылады. Илеу, яғни грехочение, және су немесе ауа ортасында жіктеу. Илеу дегеніміз кесек және түйіршікті материалдардың калибрленген саңылаулары бар илегіш беттер арқылы кластар деп аталатын әртүрлі ірілік өнімдеріне бөліну үрдісін айтады. Илеудің нәтижесінде бастапқы материал илегіш беттер саңылаулары өлшемінен кейін түйіршіктерге, яғни тор үсті өніміне және илегіш беттер саңылауларының өлшемінен төмен түйіршіктерге, яғни тор асты өніміне бөлінеді. Тор үсті өнімін D+ ірірек класы деп, ал тор асты өнімін минус D класы, яғни аздау деп, D илеуіш саңылаудың өлшемі. Илеу үрдісі грохоттарда жүргізіледі. Грохотта бір немесе бірнеше қораптар орналастырған бір немесе бірнеше илегіш беттер бар. Дайындық елеу бөлігіндегі материалды бірнеше кластарға бөлу мақсатында қолданылады. Көмекші елеу өнімді ұсақтар алдында одан дайын класты бөліп алуға арналған ұсақтауда ұсақталған өнімнің ірілігін бақылауда және екі операция біріктірілген жағдайда қолданылады. Өзіндік елеу дегеніміз дайын өнімдердің кластарын бөлуде қолданылады. Таңдалмалы елеу бағалы компоненттің және бос жыныстың қаттылығы, бекемділігі немесе кесек пішіні бойынша пайдалы қазбаларды байытуда қолданылады. Осындай үрдісінің нәтижесінде кезектілігі бойынша айырмашылығымен қатар өнімдер бағақла компоненттің құрамы бойынша айырмашылыққа ие болады. Сусыздандыру илеуі дегеніміз түйіршікті материалдардың пульпаның немесе судың негізгі массасын және ауыр ортада сепарация өнімдерінің суспензия бөлуінде қолданылады. Пайдалы қазбаларды илеуде келесіде конструкция е рұқыттар қолданады. Қозғалмайтын каласнипті, тік бұрышты, конустық және доғалы, қозғалатын механикалық. Байыту практикасында вибрациялық рухтар кең қолданыс тапты, себебі олардың жұмысы илеудің жоғары өнімділігін және тиімділігін қамтамасыз етеді. Ұсақтау және ұнтақтау керекті гранулометриялық құрам немесе минералдардың қажетті ашылу деңгейін қамтамасыз ететін қажетті ірілікке дейін сыртқы күштердің әсерінен пайдалы қазбаларды бұзу үрдісі. Ұсақтау және ұнтақтау кезінде материалдардың аса ұнтақталуын болғызу қажет, себебі ондай ірілікті материалды байыту нәтижелерін төмендетеді және үрдісті қымбаттатады. Ұсақтау және ұнтақтау үрдістері дайындық операциялары болуы немесе
немесе өзінде мақсатқа ие болуы мүмкін. Аталған үрдістер өзара аса айырмашылықтарға ие емес. Ұсақтау деп бұзу үрдісінің нәтижесінде ірілігі 5 мм-ден жоғары өнім алу, ал ұсақтау деп ірілігі 5 мм-ден төмен өнім алу шарты қабылданған. Ұсақтау ұсатқыштарда, ал ұсақтау терминдерде іске асады. Ұсақтау дәрежесінде PSEC материалдарды бұзу үрдісі нәтижесіндегі іріліктің азаю дәрежесі көрсетеді. Бұл суреттерде қарапайым тербелмелі қозғалатын, бірінші суретте қарапайым тербелмелі қозғалатын жағалар жақты ұсатқыш сұлбасы бейнеленген, екінші суретте балғалы ұсатқыштың сұлбасы бейнеленген. Байытудың гравитациялық үрдістері дегеніміз тығыздығы өлшемі немесе пішіні бойынша ерекшеленетін минералдық бөлшектердің ауырлық күші және кедергі күші әсері ортасында олардың қозғалу сипаты мен жылдамдығына байланысты бөліну үрдістерін айтады. Гравитациялық байытудың ылғалды ортасы ретінде су, ауыр суспензиялар немесе ерітінділер, ал пневматикалық ортада ауа қолданылады. Гравитациялық үрдістерге отсадка, ауыр ортада байыту, үстелдердегі концентрациялар, шлюздерден ауаларда ағынды концентраторларды, конусты, винтті және қарсы ағынды сепараторларды байыту, пневматикалық байыту кіреді. Флотация дегеніміз сулы ортада және пайдалы қазбалардың табиғи және жасанды тудырылған сулану арқылы екі фаза айырымы бетіне минерал бөлшектердің таңдалмалы жабысу әсерінен жүргізілетін ұнтақ пайдалы қазбалардың бөліну үрдісі. Флотация үрдісі үш фазалы жүйеде жиі жүргізіледі: қатты сұйық және газ. Флотациялық байыту әдістерінің ішінен ең кең қолданыс тапқаны көпшікті флотация. Ол пульп арқылы ауа өткізілгенде жүретін және көпшікті өнімді түзе отырып олармен бірге пульпа бетіне қалып шығатын суланбайтын минералдың ауа көпшіктеріне жабысуына негізделген. Минерал беттері сулануының табиғи айырмашылығын жоғарылату немесе осындай жағдайда жасанды іске асыру үшін флотациялық реагенттер деп аталатын арнайы заттармен минералдың бетін өңдейді. Арнайы таңдалған флотациялық реагенттерді қолданудың нәтижесінде кейбір минералдардың флотациялануы немесе флотацияланбауы сияқты жағдайларға, яғни олардың таңдалмалы бөлінуіне жағдай жасауға болады. Пайдалану мақсатына байланысты флотациялық реагенттер келесі топтарға бөлінеді: жинағыштар, көпшік түзгіштер, активаторлар, депрессорлар және ортаны реттегіштер. Егер флотация үрдісі кезінде екі немесе одан да көп құрамды бағалы компонентті концентрат алынса, оны коллективті флотация деп атайды. Егер флотация үрдісі кезінде әр жеке концентратта тек бір ғана компонентті бар бірнеше концентрат реттілікпен алынса, оны селективті флотация деп атайды. Егер флотация үрдісі кезінде басында коллективті концентрат, содан соң реттілікпен бағалы компоненттерді әр концентраттарға бөлінсе, оны коллективті селективті флотация деп атайды. Флотациялық машиналар дегеніміз камераларында бастапқы материалдар аэрозацияланған пульпада көпшікті және камералық өнімдерге бөлінетін пайдалы қазбаларды флотациялық байытуға арналған аппараттарды атаймыз. Онда үшінші суретте жаңағы флотациялардың механикалық түрі және пневмомеханикалық және флотациялық машиналардың сұлбалары бейнеленген. Байытудың магниттік әдістері: түсті металдар кендерін байыту, түсті және сирек металдардың концентраттарын сапаландыру, фосфорит кендері мен кварц құмдарын және табасы материалдардан темір қоспаларын ажырату тұрғысынан қарағанда кең қолданыс тапты. Өндіріс құрғақ және ылғалды байытуға арналған әлсіз және күшті магнитті өрісті сепараторлар шығарады. Пайдалы қазбаларды магниттік байытуда қолданатын аппараттарды магниттік сепараторлар деп атайды. Магниттік жүйесіне байланысты электромагниттік сепараторлар және тұрақты магниттік сепараторлар болып бөлінеді және сәйкесінше E немесе P деп белгіленеді. Құрғақ және ылғал байыту сепараторларын S немесе M деп белгілейді. Пайдалы қазбаларды алу кезінде пайда болатын ұсақ және ұнтақ концентраттар көпшілік жағдайда ірілігі бойынша әрі қарай өндіруге немесе тура қолдануға жарамсыз болып келеді. Мұндай жағдайда практикада пайдалы қазбаларды өндіру кезінде түзілетін ұсақ және ұнтақ фракциялы материалдарға қатысты. Сондықтан мұндай шикізаттарды әрмен қарай өңдеу мақсатында немесе пайдаланудың тиімділігін жоғарылату үшін кезектендіру операциялары қолданылады. Бұл суретте магниттік өрістегі бөліну принципі: бұл жерде бір деген бастапқы материал, екі магниттік емес фракция, үш электромагнит, төрт магниттік фракция бейнеленген. Фабрикалардың теориялық орналасуына қарай келесіде бөлінеді: дербес байыту фабрикалары, бір шахтаның және оның аумағында өндірілетін көмірді байытуға мамандандырылған,
топты байыт фабрикалары, шахталар топтарын және шахталар аумағында өндірілген көмірді байытуға арналған орталық байыт фабрикалары, шахталар топтарын және территориялық байланыс жоқ шахталарда өндірілетін көмірді байытуға арналған фабриканың технологиялық циклінде пайдалы қазбаларды қолдану аясына сай өңдеу үрдістерін дайындық, байыту және көмекші үрдістерге бөледі. Бұл жерде дайындық, операцияларын сақтау, ұнтақтау, иілеу және жіктеу, сонымен қатар пайдалы қазбаларды кеніштерге, карьерлер, шахталар және байыту фабрикаларында біркелкелеу кіреді. Негізгі байыту үдерістері минералдардың бөлінуінің физикалық және физика-химиялық үдерістері, яғни осы әсерлердің нәтижесінде пайдалы минералдардың концентратқа, ал бос шығыстардың қалдықтарға өтуі жатады. Көмекші үрдістерге байыту өнімдерін ылғалсыздандыру үдерістері кіреді. Мұндай үдерістер сусыздандыру деп аталады және өнімдердің ылғалдылығын қажетті шарттарға сай сәйкестендіру мақсатында жүргізіледі. Көмекші үдерістерге өндірістік ағынды суды тазалау және шаң тұту үдерістерін қатыстырады.